Барлықтарыңызға қайырлы күн, арнама қош келдіңіздер. Бүгін қысқа ең қажетті, дәруменге толы, пайдалы лимонның варенье жасаймыз. Ең алдымен өзімізге қажетті лимонды жуып, кептіріп аламыз. Одан кейін лимонымыздың екі жақ ұшын кесіп алып тастап, лимонымызды 4 бөлікке бөлеміз. Ары қарай ішіндегі ұрығынан тазалаймыз. Видеода көрсетілгендей барлық лимонды осылай тазалап шығамыз. Бұл тосапты, яғни лимон вареньясын қайнатпай-ақ жасауға болады. Яғни лимонымызды тартып, үстіне қантын сеуіп, оны 1 сағаттай қойып қоямыз қанты ерігенше. Содан кейін банкілерге салып, холодильникте сақтауға болады. Мінекей осындай тазаланған лимондарды қабығымен бірге ет тартқыштан өткізіп аламыз. Я болмаса мен секілді осылай блендерде араластырамыз. Міне осы дайын болған лимон массасына қант, одан кейін кішкене су қосып, жақсылап араластырамыз. Төменге 1 порцияға қанша қант, су кететінін жазып өтетін боламын. Енді қантымыз ерігенше массамызды жақсылап араластырамыз. Енді осы массамызды плитада орташа баяулықта қайнағанша где-то 5 минуттай пісіреміз. Тосабымыз осты бір қайнағаннан кейін астындағы отымыздың баяулығын кішкентай азайтып, 30-35 минуттай тосабымызды қайнатамыз. Мінекей қысқа қажетті, ең пайдалы, витаминге толы лимон тосабы дайын. Дәмі де, иісі де өте керемет. Жай өзін жесеңіздер де, шайға салып ішсеңіздер де болады. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Сау болыңыздар.